Қазалы ауданында әйел мен әлем әдемі атты салтанатты шара ұйымдастырылды. Шұғылалы көктемнің шуақты мерекесінде нәзік жандар құрметке бөленіп, тамаша кештің куәсі болды. Әлемнің жарығын сыйлаған бар тілегін перзентінің жолына арнаған ардақты аналар зор құрметке лайық. Бүгінде Қазалы ауданында 2043 көпбалалы ана болса, оның 920-сы алтын алқа, 1123-і күміс алқа иегері. Мереке қарсаңында олардың қатары тағы да толыға түсті. Бұл күн асыл ананы, сүйікті жарды, қадірлі қарындасты мейірімге бөлейтін ерекше мереке. Бір ғасырдан астам тойланып келе жатқан бұл мейрам шынында баршаның жанына жыл сыйлайды десем, артық айтқандығым емес. Әйел отбасының ұйытқасы, бала тәрбиесінің бағбаны, жалпы тіршіліктің тұтқасы. Күллі ізгілік атаулының бәрі күннің нұрымен, ананың ақ сүтімен келеді деген даналық сөз бар. Азамат үйдің иесі болса, әйелдер үйдің киесі. Демек, барша адамзат тіршілігінің алтын арқауы аналар екені сөзсіз. Бүгінгі таңда ауданымызда түрлі саладағы қызметкерлердің саны 15 мыңнан асса, оның тең жартысын әйел адамдар құрайды. Өңірдегі істің көзін таба білген кәсіпкерлердің 50% әйел азаматтар. Білім саласында қызметкерлер мен денсаулық сақтау саласының 80% аналар мен қыз келіншектер. Олар әрдайым отбасы тірлігі мен қызметті қатар ұстап, аудан экономикасының даму жолында аянбай еңбек етіп келеді. Сондықтан оларға деген құрмет ешқашан үзілмейді. Қазалы ауданы Бекарыстан би ауылының тұрғыны Айсұлу Жанаділова 7 баланың анасы. Салтанатты шарада Айсұлу секілді алтын құрсақты аналардың еңбегі бағаланды. Біз қыз 2 ұлдың анасымын. Кішкентайым студент, кішкентайым 1 жарымда. Халықаралық әйелдер мерекесімен барша әйелдер қауымын құттықтаймын. Дендеріңізге саулық. Отбасыларыңызға бақыт тілеймін. Ал Тұрсынкүл Тоқманбет аудандық нөмірі 94-ші орта мектепте 20 жылдан бері химия пәнінің мұғалімі болып жұмыс істейді. Шәкірттері облыстық республикалық байқауларды топ жарып жүр. Халықаралық аналар мерекесіменен барша аналарды, қыздарымызды барлығын құттықтаймын. Отбасыларына амандық. Дендеріне саулық тілеймін. Жалпы Қазалы ауданының білім саласында 2500-ден астам педагог еңбек етеді. Оның 78% қыз келіншектердің үлесінде. Салтанатты шарада ғылыми жетістіктерімен танылған, шәкірттері білім бәйгелерінде оза шапқан, еңбегімен дараланған бір топ ұстаз аудан әкімінің алғыс хатына ие болды. Мұнан бөлек мерекелік шарада еңбекпен несейіп, бейнетті жылдардың жемісін көріп отырған ақшаулықты аналар облыс әкімінің құрмет грамотасымен марапатталды. 7 бала тәрбиеледім. Қазір 85 жаста тұрмын. Шүкір, жаман емеспіз әйтеуір. Балаларды өсіріп өндіріп жатырмыз. Біздерді құрметтеп, осындай қылып шығарып, еңбегімізді біліп жатқанда мың алғыс айтамын. Мына арттағы сіңілдеріме, келіндеріме біз құсап еңбек етіп, осындай дәрежеге жетіп, зейнеткер болсын деп тілеймін. Аудандық мәдениет үйі өнерпаздары әзірлеген концерттік бағдарлама мерейлі мерекенің сәнін келтірді. Жанды дауысты ән шырқаған жігіттер аналардың мерейін тасытып, қызықты қойылымдар қойып көңілін көтерді. Дәулет Сағит, Бауыржан Қожамұратов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Қазалы ауданынан.